мен түн теңгеліп, Самарқанның көк тас ерген шақты қазақ халқы ежелден асыға күтетін. Бородулиха ауданының тұрғындары да биылғы Наурызды ерекше көңіл күймен қарсы алды. Орталық саябаққа жиналғандардың қарасы қалың. Еңкейген қариядан еңбектеген балаға дейін мерекені тойлады. Биылғы жылы ерекше бұрын мәдениет үйінің алдында болатын болса, биыл біз былтыр осы орталық саябақты абаттандыру жұмыстарын жасатып, биыл осы жерде халық бәрі бір жерде жиналып, қазір осы кигіз үйлер тігіп, биыл ауданымызға 95 жылға орай берекелі Бородулиха деген осындай үлкен шараны өткізіп жатырмыз. Кигіз үйлердің бәрі тематика байланысты, Абай кигіз үйі Бородулиха ауданы мықты кезінде істеген азаматтар шығы кигіз үйі, сонда кигіз үйлер жасап жатырмыз. Жалпы ауданда қазір кәсіпкерлік саласы қарқынды дамып, облыстың экономикасының дамуына үлес қосып жатыр. Мәселен, аудан бойынша мұнда 1518 шағын және орта бизнес субъектісі бар. Қазір барлығы қызу жұмыс жүргізуде. Бородулиханың 95 жылдығымен тұспа-тұс келген Наурыз мерекесін аудан тұрғындары ерекше ықыласпен қарсы алды. Наурыз мерекесі ерекше тойланып жатыр. Ауданымыздың, Бородулиханымыздың 95 жылымен орай сәйкес келіп жатыр. Барлық осы ауданының халқына жаңа күніміз, жаңа жылымыз құтты болсын дегім келеді. Еліміз тыныш, жұртымыз аман-есен болсын. Бұл жыл сайын әдетке айналған десек те болады бізде. Күн ауа райының суығына да қарамастан бізде боранды күндерде де бұл Наурыз өтіп жүрген. Бүгін міне сондай ұлыстың ұлы күнінде осы Бородулиха өңіріндегі халқыма тілерім ең біріншіден денсаулық, осы табалдырықты аттап кірген қоян жылымыз бақыт береке әкелсін, ынтымақ бірлікте болайық әрдайым. Наурыз ұлыстың ұлы күні. Наурыз ұлыстың ұлы күні, ол біздің бүкіл көп ұлтты халқымызды біріктіреді. Сондықтан Қазақстанда әрқайсымыз бір-бірімізге туыс ретінде қараймыз. Мен барлығына мықты денсаулық тілеймін. Әр отбасында бейбітшілік пен махаббат орнасын. Бұл күні аудан жұртшылығы ұлттық тағамдардан дәм татып, арқан тартыс, гыртасын көтеру, қол күрес сынды ұлттық ойындардан жарыс өткізді. Наурыз қазақ елінің береке бірлігін одан әрі арттыра түсті. Аудандағы барлық халық мерекелі күннің жоғары деңгейде өтуіне атсалысқанның куәсі болдық. Рүстем Қайратұлы, Елжан Мағзұмов, Семей телеарнасы.